Қызылжарда төтенше жағдай жарияланады. Екі күн бұрын өңірде алапат өрт болып, 11 үй жанып кетті. Ойламаған сәтте баспанасынан айырылған жұрттың мәселесі енді қалай шешіледі? Тұрғындарға өтемақы төлене ме? Аймақтан Абзал Құрманкин. Вот сильным ветром дом сгорел у нас быстро, какие-то моментальные секунды, и машина в гараже, мы не успели ее даже вытащить. Сенной көшесіндегі қамыс өртенген қатты жел салдарынан тілсіз жау Солманға жақын орналасқан тұрғын үйлерді де жайпады. 9 үй бастан-аяқ өртеніп бітті. 2 баспана жартылай жанған, үйсіз қалған отбасылар мектепке орналастырылды. Сонан кейін әкімдік оларға пәтер жалдап сонда көшірді. Ал кейбіреулері туысқандарының үйін паналауға мәжбүр. У меня трое детей. Менің үш балам бар, олар осы береке ықшам ауданында оқиды. Әкімдік бізге ұсынып жатқан пәтерлер тым алыс. Жақын маңайдан бір үйді уақытша бергісі келді. Бірақ оның ішінде тарақандар өріп жүр. Сондықтан мен ол үйден бас тарттым. Қиын жағдайға тап болған жанұяларға еріктілерді қолдау көрсетуде. Олар қазір гуманитарлық көмек жинап жатыр. Приносят вещи. Тұрғындар бұл игістен шет қалған жоқ. Киім-кешек, азық-түлік, көрпелерді әкеліп жатыр. Осы уақытқа дейін өрттен зардап шеккен 4 отбасыға көмектестік. Қалғандары пәтер мәселесіне шешкесін келмек. Ал қалалық әкімдік өрттен жапа шеккен тұрғындарға өтемақы төлеу үшін төтенше жағдай жариялады. Арнайы комиссия құрылып, үйлердің жағдайы жіті тексеріледі. Билік өкілдері үйдің құнын толық өтеуді жоспарлап отыр. Бұдан бөлек әр отбасыға 3,5 миллион теңге көлемінде өтемақы беріледі. Эксперттер бізге келтірілген материалдық шығын көлемін есептеп береді. Біз сол бойынша өтемақысын жасаймыз. Егер сол қаражатқа олар үйлерін алып жатса, онда олар кезекке қойылмайды. Сол өтемақыға сәйкес өздеріне баспана алатын болады. Соңғы бір айда аймақта 368 рет өрт болды. 400 гектардан астам аумақ отқа оранды. Орман өрті де өршіп тұр қазір. 9 мәрте орманды өрт шалып, 47 гектар аумақ ағаш күлге айналды. Абзал Құрманкин, Евгений Мутель, Астана Таймс, Петропавл.